Елде жыл басынан бері бірде бір заң бұзушылық тіркелмеген ауыл бар. Яғни мұнда ешкімнің малы не мүлкі жоғалмаған. Жағар жыртысып жатқандар да жоқ. Қазақстандағы ең қауіпсіз ауылға әріптесім Талғатбек Абдуғожа барып келді. Ақмола облысындағы Алақандай Родина ауылы бүкіл елге үлгі. Оны ауылдың тазалығы мен тәртібінен байқауға болады. Жыл басынан бері мұнда бірде бір заң бұзушылық тіркелмеген. Как связь проходит? Как обстановка в автогараже? Ауыл инспекторы Қайрат Әлібековтің жағдай қалыпты дегеннен басқа жауап естімегеніне көп болған. Оның айтуынша ауылдағы негізгі нысандар мен аулалардың барлығына бейне бақылау камерасы орнатылған. Түнгі уақытта тәртіпті қадағалау үшін волонтерлар тобы жәрдем береді. Работа поставлена с волонтерами. Волонтерлер топмен бірлесе жұмыс істейміз. Олар күн сайын түнгі 11-ден таңғы 6-ға дейін кезекшілікке тұрады. Маңызды нысандарды аралап, қоғамдық тәртіпті қадағалайды. Қазір ауылдағы аулаларда 145 бейне бақылау камерасы жұмыс істеп тұр. Ауыл деген аты болмаса, мұнда жылу мен су орталықтандырылған жүйеден тарайды. Жолдары да тақтайдай тегіс. Көшеде бейсауат жүрген адамда кездесе бермейді. Себебі жұмыссыз жан жоқ деуге болады. Көбі жергілікті агро фермада жұмыс дегендіктен тұрақты табысы бар. Жалақымыз кейбір қалалардағы айлық табыстан көп. Балабақша, мектеп тіпті. Қаласа университеттің ақысында ферма төлеп береді. Сенделіп жүрген жастар жоқ бізде. Барлығы жұмыс істейді. Сондықтан ұрлықта, бұзақылықта болмайды. Бос уақытты тиімді өткізетін түрлі үйірме мен спорт секциялары жұмыс істейді. По нашей улице вот никто не закрывает. Біздің көшеде ешкім үйінің есігіне құлып салмайды. Кейбіреулер құлып орнына шеге немесе сым тығып кете береді. Бірақ біреудің үйінде бірдеңе жоғалды дегенді естіген жоқпын. Мұнда бәріміз бір-бірімізді танимыз және сенеміз. Ал мына жас отбасының шаңырақ көтергеніне 2 жылдай ғана болған. Отағасы Виталий Степногорск қаласынан көшіп келген. Осындағы фермада жұмыс істейді. Туған ауылы мен тұрған ауылының айырмашылығы жер мен көктей екенін айтады. Поначалу не верилось. Әу баста ұрлық мүлдем жоқ дегенде естідім, бірақ сенбегем. Расында адамдар үйінде, көлігінде ашық қалдырып, алаңсыз жүре береді. Ал Степногорск үлкен қала ғой, онда түрлі жағдай болуы мүмкін. Соңғы кезде қауіпсіз ауылды қызықтап көруге келетін қонақтар көбейген. Кейбірі тәртіп бұзып та жатады. Енді бұл ауыл қауіпсіздікті барынша сақтау үшін бейнебақылау камераларының санын 600-ге жеткізуді жоспарлап отыр. Сондай-ақ ауылдық округке қарасты 3 елді мекеннің кіреберісіне сергек камераларын қоймақ. Талғатбек Абдықожа, Жандос Бита барып, Хабар 24.